үшін жігіттер кім мынандай трамблерді бұзып көрді датчик холл ауыстыру үшін. Енді датчик холла дегенді ауыстырып көрейін деп жатырмын. Трамблер алғанша деп, может пайда асар деп ойлап жатырмын. Оригинал трамблер. Мен мынаны жаңа түсірмей тұрып ашып тастадым, негізі сол түсіруім керек. Мына жеріндегі несін алып тастадым. Шпилька ма қалай, стопор ма, осыны алып тастадым. Қиындау екен, бірақ бір жағынан мынандай жағы, бір жағы мынандай. Сол мына жағынан соқтым. Осы құралдармен әйтеуір соғып мынаны шығардым. Содан соң мынау тоже қатты тұрады. Мынаны тоже жайлап айналдырып соғасыз, түсіп қалады сосын. Содан кейін міне мынандай болып қалады. Анау түскеннен кейін былай алынады, жеңіл алынады. Сосын мынау датчик дегені нөр нәрсе. Біздің ағытып көреміз. Міне датчик холла деп айтылады. Мына жерінде несі болады ғой, пластмассасы болады. Содан бәрі окисление болған екен. Енді осыдан болса деп көреміз. Мына болттарын тазалаймыз. Мынандай алу керек енді. Салып көру керек.